2 айдан бер қант жетпей жатыр деп халық қанша дабыл қақса да үкіметтегілер тәтті өнімнің жетіспеушілігін жоққа шығарып білген еді. Ал бүгін сауда министрі Бақыт Сұлтанов елде қант тапшылығын мойындап, құмшекердің не себеп тазайып кеткенін айтып берді. Жеке блогына қойылған сауалға министр өнімнің жетіспеушілігі Ресей тарапынан қант экспортына тыйым салынуымен байланысты деген екен. Әйтсе де, кешкі 5-те сауда министрі, сауда комитет төрағасының орынбасары министрдің сөзін жоққа шығарып, басқа ақпарат берді. Маманның айтуынша, елде қант бар. Қазақстандағы 3 қант зауытына шикізат жеткізіліп жатыр. Ал дүкендердегі адам санының көбеюі қолдан жасалған. Қант бітпейді. Себебі Бразилиядан айтып отырмын ғой, тікелей қант әкелініп жатыр, тростниктен шығатын жан өнім әкеп жатыр. Сол өнімнен қант шығарып жатыр зауыттар.